Хабарымызды тікелей эфирде жалғастырамыз. Сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Еліміздің қорғаныс министрі Нурлан Ермекбаев қарулы күштердің жеке құрамын отан қорғаушы күнімен құттықтады. Ол елордада өткен салтанатты шарада әскери қызметшілер мен азаматтық персоналдың жауынгерлік әзірлігіне жоғары баға берді. Әсіресе Айбалта стратегиялық командалық штабтық оқу-жаттығуында сарбаздар аянып қалмады, деді министр. Сондай-ақ мереке қарсаңында еңбегі еленген бірқатар әскери қызметшілерге арнайы атақ беріліп марапатталды. Барлық қазақстандықтарды 7 мамыр мерекесімен құттықтап, зор денсаулық, семьяларына бақыт тілеймін. Елордада отан қорғаушылар күнінде жеңіс лентасы акциясы басталды. Еріктілер адам көп жиналатын нүктелерде астаналықтар мен қала қонақтарына қазақтың ұлттық ойы өрнегі безерленген көп түсті ленталарды ұсынып жатыр. Мерекелік акция 2015 жылдан бері өткізіп келеді. Басама өскелең ұрпаққа отан үшін отқа түскен бабаларымыздың жауынгерлік ерлігі мен тыл еңбеккерлерінің жанқиярлық еңбегін насихаттауды мақсат етеді. Алдағы үш күнде барлығы 100 мыңға жуық лента таратылады деп жоспарланып отыр. Әрине, мен өз елімнің патриотымын. Енді елімді осы мерекемен құттықтаймын. Отан қорғаушыларды әсіресе тоже. Енді еліміз аман болсын, жұртымыз тыныш болсын. Біздің өзіміздің Қазақстанның осындай жеңіс жолағы. Енді өте сондай сүйкімді. Өткен жылы Қазақстан Республикасы қарулы күштері құрлық әскерлері әскери институтының жас курсанттары халықаралық армия ойындарында зор жетістіктерге қол жеткізді. Солардың арасында жас сарбаз Дәулеткерей Сапарбектің жолсығы ерек. Ол жауынгерлік дайындығының жоғары деңгейде екенін дәлелдеп, жүздеген әскери арасында мергендігін асырды. Болашақ генерал болуды армандаған жас сарбаз жайында тілшіміз Алмас Әдуақас баяндайды. Әскери институттың оқу-жаттығу алаңында әскери техниканың дөбірі тыншыған емес, танкілер мен шынжыр табан машиналарға мінген жас жауынгерлер командалық тактикалық тапсырмаларды күн сайын орындайды. Жас сарбаз Дәулеткерей Сапарбек те институтта алған білімін осы жерде шыңдайды. Ол әскери болуды бала кезден армандапты. Өткен жылы Қытай астанасы Бейжіңде өткен халықаралық армия ойындарында мерген сарбаз атанды. Бірінші өз мемлекетіміздегі техниканы білу керек. Ол жерде әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Соны тез арада іске қосып, жұмыс істету керек. Жаттығу алаңында жақсы нәтижеге қол жеткізу үшін ең алдымен білім және қарым-қабілетті болу керек. Бұл жөнінен Дәулеткерейдің өзіндік ізденуі, еңбекқорлығы мен тактикалық тапсырмаларды орындаудағы ынта-жігері жоғары, дейді ұстаздар. Біріншіден отбасының, отанның қорғанышы болу, екіншіден жас буынға, жас сарбаздарға үлгілі офицер болу. Басты міндетіміз. Күнделікті сабақтар мен жиі өткізілетін жауынгерлік оқу-жаттығулардан тыс уақытта Дәулеткерей кітап оқиды. Қазақтың даңқты батыры Бауыржан Момышұлының өнегелі өмірін үлгі тұтады. Дойбой ойнап, еркін күреспен, суға жүзумен белсенді шұғылданады. Жалпы құрлық әскерлері әскери институтынан 75 генерал шыққан. Дәулеткерей де сондай шенге жетуді мақсат етеді. Биыл ол оқуын тәмамдап, офицер болып шығады. Алмас Садуақас, Ерлан Абжанов, Хабар 24, Алматы. Ақтөбе өңірінде 100-ге жоқ полиция династиясы тұрады. Олар үшін бүгінгі күн ерекше мереке. Мәртебелі мамандықты атадан балаға жалғаған әулеттер көпшілікке үлгі. Солардың бірі 4 бірдей тәртіп сақшысын тәрбиелеген Кенжіхановтар отбасы. Жанұя мүшелерінің жалпы еңбек өтілі 40 ғасырдан асады. Ардақты әкенің жолын қуған Нұрабек Кенжіхановтың ішкі істер органында қызмет еткеніне 17 жылы болды. Талай қылмыспен бұзақылықтың жолын кесті. Өмірін қатерге тіккен сәттерінде еске алған ол, отан қорғау міндетім деген жауапкершілікті бойыма сіңірдім, дейді. Әрине, саланың ерекшелігі бар. Өйткені болған қылмысты ашу біздің міндетке жатады, негізгі міндетке. Оны ашу кезінде әрбір неше түрлі қиындықтар болады. Соның бәрін қазіргі таңда атқарып жұмыс істеп жатырмыз. Еліміз үшін, жеріміз үшін деп қызмет атқарып атқан жайымыз бар. Нұрабек 2 бірдей тәртіп сақшысы тәрбиеленген отбасының тұңғышы. Әкесі Ырғызбай Смағұлұлы 34 жыл органда қызмет етіп, құрметті зейнеткерлікке шыққан. Қарапайым учаскелік инспектордан аудандық ішкі істер бөлімі бастығына дейінгі жауапты істерді абыроймен атқарған. Сол Ырғыз ауданында 20 жыл қызмет етті. рядовой гаиден басып, до начальник милиция. Сояқтан подполковник болып келдім осында Ақтөбеге. Отағасының өнегесін көрген ұлы мен қызы ер жеткен соң заңгер мамандығын таңдап, осы салада еңбек етіп жатыр. Бауырының екі ұлы да ел тыныштығы мен қауіпсіздігіне үлес қосып келеді. Мерейлі мерекеде 67 жасқа толған әулет иесі қоғамдық тәртіпті сақтау абыройлы іс екенін айтады. Кезінде енді шындығында айту керек, енді қазіргідей заманауи техникалар бізде аз болды. Криминалистік техника деген осмотр жаңа жерді оқыға болған жерді қарағанның өзінде қиындықтар болды, мысалы дегендей транспорт жетіспеді. Қазіргі мына полицейлердің жұмыстары қызметтерін айтсақ енді шүкір Құдайға қазір жақсы бүкіл заманауи техникамен қамтамасыз етілген. Тәжірибесі мол Ырғызбай ағай әлі де көппен бірге облыстық полиция департаментіндегі ардагерлер кеңесінің мүшесі. Бұл кеңесте 2500 адам бар. Олар жас әріптестеріне бағыт-бағдар беріп, тәжірибесімен бөлісіп отырады. Нұрабек Кенжіхан, Нұрмухан Жумағалиев, Хабар 24. Мемлекет егемендігінің бір кепілі оның қарулы күштері. Өткен 27 жыл уақыт ішінде еліміздің қорғаныс саласы қуатты армияға айналды. Жыл сайын соңғы үлгідегі қару-жарақ және әскери техникалармен жабдықталып отырады. Қазір көктемгі әскерге шақыру маусымы жүріп жатыр. Отан алдындағы борышын өтеуге келген жас сарбаздармен тілшіміз Бекен Әлирахым тілдесті. Рота, ұйқыдан тұр! Бұл әскери әмір үйдегі тәтті ұйқыны енді ұмыт бозбала. Сен қатардағы жауынгерсің деген жарлық. Өзге аймақтардағы секілді еліміздің батыс қақпасын қорғап тұрған батыс өңірлік қолбасшылығы да биылдыққа сарбаздардың алғашқы легін қабылдап жатыр. 130-дай жас сарбаздар келіп отыр. Олар яғни Алматы облысы, Қызылорда облысы, Түркістан облысынан келіп отыр. Біздің мақсатымыз оларды бір айды ішінде жауынгерлік дайындыққа, мемлекеттік құқықтық дайындыққа үйретіп, 25 мамыр күні әскери антқа дайындау. Бұл жас сарбаздар 25 мамыр күні салтанатты түрде әскери ант қабылдайды. Оған дейін бой сойын түзіп, әскери өмірге икемделіп үлгіруі тиіс жауынгерлердің бірі қызылордалық Нұрбол Орынтай. Колледж бітіріп, мамандық алған соң әскери қатарына шақырылған. Осы жас сарбаздар ротасының сержанттары мен офицерлерінен тәрбие алып, бойымызға сіңіріп жатырмыз. Батыс өңірлік қолбасшылығының жауынгерлік тәжірибесін үйреніп, бойымызға сіңіріп, өзіміздің үйге абыроймен, адал ниетпен жеттік дейміз. Еліміздің кәсіби әскері білікті сержанттық және офицерлік құраммен қамтылған. Кадет корпусының түлегі Дияс Дәнеғұлов бірден әскери қызметке тартқан. Кәсіби әскери оқу ордасында білім алған азамат қазір өзінің білімін жас сарбаздарға үйретіп жүр. Дияс секілді сержанттар бір жылда бүгінгі жас сарбаздан кәсіби жауынгер дайындап шығарады. Осы сәтті пайдалана отырып, өзіміздің отан қорғап жүрген бауырларымыз мейған, ілім, тәрбие берген офицер, сержант мырзалар келе жатқан 7-ші мамыр отан қорғаушылар күнімен шын жүректен құттықтаймын. Ата-анама, туған туыс бауырларыма сәлем жолдаймын. Отан алдындағы борышын өтеу кез келген азамат үшін қастерлі міндет. Ал мамандық ретінде әскери қызметті таңдау абыройлы іс. Болашақта қол бастайтын сардарлардың да осы азаматтардың арасынан шығатына белгілі. Бұлардың орнын бүгінгі қатардағы жауынгерлер басады. Жалпы биыл көктемгі күзгі маусымда тек Атырау облысынан ғана 1600-ден астам бозбала әскери міндетін атқаруға аттанады. Бекен Әлирахым, Темірлан Сұлтанғазы, Жандос Рахметуллин, Атырау, Хабар 24. Батыс Қазақстан облысының Сырым ауданына қарасы Бұлдырты ауылында майдан тарихынан сыр шертетін музей ашылды. Соғыс жылдар ауылдан 381 адам аттанып, соның 155-сі қаза тапты. Музейде сонымен қатар күнбатыс Алашорда тарихы мен ауыл адамдарының өмір белестерінен мол мағлұмат жинақталған. Өкінішке қарай, бүгінгі таңда Сырым ауданында көзі тірі сұрапыл соғыс куәгері қалмапты. Дегенмен, кейінгі жас буын олардың жорық жолдарындағы ерлікке толы өнегелі өмірін үлгі тұтады. Оқушылар майдангер ауылдастары туралы мәліметтері өздері жинап, музейге тапсырған. Құнды жәдігердің бірі көне патефонда әлде майдан әндері естіліп тұрады. Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад. Жалпы осы мұражайда барлық оқушылар өздерінің білгендерін үнемі келіп тұрады. Әр сенбі демалыстарда, әр уақыттарда келіп, өздерінің білгісі келетін көкейіндегі сұрақтарының барлығын сұрау арқылы жалпы тарихпен толық құнығып жатыр. Жалпы 9-шы мамырға байланысты біздің ата-бабаларымыз, яғни Ұлы Отан соғысы ардагерлерін ерекше айтуға болады. Отанға қорған болған азаматтардың ерлігін дәріптеу парыз. Осындай атаумен ұлттық академиялық кітапханада отан қорғаушылар мерекесімен жеңіс күніне арналған кітап көрмесі өтті. Көрмеге ел тыныштығын сақтауға өлшеусіз үлес қосқан батырлар жайлы жазылған шығармалар қойылды. Рухани көрмеге келген оқырманға баһадүр бабалардың айбынды ерлігі жайлы айтылды. Сондай-ақ Бауыржан Момышұлы, Қасым-Қайсенов сынды қан майданда қару мен қаламды қатар ұстаған батырлардың өмірінен сыр шертілді. Осынша ұлан ғайыр біздің елімізді ата-бабамыз бізге аманаттап қалдырғаннан кейін, әрине оны осындай тәуелсіз мемлекетімізді, егемен елімізді қорғап тұратын әскеріміз, лайықты әскеріміз бар. Кейінгі жастарға жақсы патриоттық, отансүйгіштік тәрбие беру жолында. Осының бәрін айтып отырған себебім, мына кітап арқылы осының кейінгі жастар оқып білу керек. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Нигер Республикасында жанармайға толы автоцистерна жарылды. Салдарынан 58 тұрғын ажал құшты, тағы 37 адам жарақат алды. Оқиға Ниамей қаласындағы халықаралық әуежай маңында болды. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, көлік аударылған кезде жергілікті тұрғындар цистернадағы жанармайды өздеріне құйып алмақ болған. Оқиғаға қарамастан әуежай өз жұмысын тоқтатқан жоқ, жарақат алғандардың барлығын күйік шалған. Қазір олар дәрігерлердің жіті бақылауында. Мексикада іскер авиациясының ұшағы Коауила штатындағы таулы аймақтарда апатқа ұшырады. Оқиғадан әуе көлігінің бортында болған барлық 13 адам қаза тапты. Олардың үшеуі экипаж мүшесі. Ұшақ ақштың Лас-Вегас қаласынан шығып, Мексиканың Монтеррей қаласына бағытталған болатын. Жолаушылардың барлығы бокстан өтетін жекпе-жекті тамашалау үшін жолға шыққан болатын. Қазір апаттың нақты себебін анықтау үшін тергеу амалдары басталды. Чехияның Прага қаласында мыңдаған тұрғын елде жаңадан сайланған әділет министрі Мария Бенешеваға қарсы ереуілге шықты. Жиналған жұрт Бенешева елдің премьер-министрі Андрей Бабиштың қылмыстық ісіне араласып, оған қолдау көрсету мүмкін деп алаңдаушылық білдіріп отыр. Наразылық акциясы 2 апта бойы жалғасуда. Естеріңізге салайық. Чехияның премьері Андрей Бабиш агроөнеркәсіп кешені саласындағы ірі бизнесмен. Ол осыдан 10 жыл бұрын Еуропа одағынан шағын бизнесті дамыту үшін алаяқтық жолмен 2 миллион евро көлемде субсидия алды деп айыпталып отыр. Субсидия алу кезінде заң бұзылған Еуропаның алаяқтықпен күрес бюросы тарасаған. Ал Бабиш болса тағылған айыпты мойындамай, оның саяси астары бар деген пікірді алға тартады. Түркияның орталық сайлау комиссиясы Стамбулдағы жергілікті сайлау нәтижесінің күшін жойды. Бұған елдегі әділет және даму партиясы берген арыз себеп болып отыр. Партия өкілдері шағым хатта сайлау кезінде жіберілген құқық бұзушылықтарды тізіп шыққан. Оның ішінде бірқатар сайлау учаскелеріндегі комиссия мүшелерінің мемлекеттік қызметкерлерден жасақталмаған және 22 хаттаманың жоқтығы жазылған. Бұл туралы әділет және даму партиясының орталық сайлау комиссиясындағы арнайы өкілі Режеп Өзел хабарлайды. Жергілікті сайлау енді 23-ші маусым күні өтеді. Естеріңізге сала кетейік, ағымдағы жылдың 31-ші наурыз күні өткен жергілікті сайлауда Республикалық халық партиясының кандидаты Икрем Имамуғлы халықтың 48,8% дауысын жинап жеңіске жетті. Болатын. Ал оның бас қарсыласы әділет және даму партиясының үміткері Бинали Илдрымға сайлаушылардың 0,3% кем дауыс берген. Осылайша 25 жыл араға салып мегаполис оппозициялық партияның басқаруына өткен еді. 9 ана başlık altında Стамбулдағы жергілікті сайлау қорытындысына қатысты 9 баптық шағым хатты орталық сайлау комиссиясына ұсындық. Шамамен 6500 сайлау учаскесінің басшысы мен сайлау комиссиясының құрамындағы 13000-ға жуық кісінің мемлекеттік қызметкерлерден жасақталмағанын анықтадық. Сондай-ақ 22 хаттама мен бір қатар құжаттар жарамсыз деп табылды. Шымкентте отан қорғаушы күні елдің қорғаныс қабілетін күшейтуге үлес қосқан 16 азамат марапатталды. Салтанатты жиынға қатысқан қала әкімі жауынгерлер мен сардарларды кәсіби мерекесімен құттықтады. Еліміз тәуелсіздік алған тұстан бері қарулы күштеріміз ең алдымен елдігіміздің символы. Отанға деген перзенттік құрметтің нышаны дейді Ғабидулла Абдрахымов. Әскери қызметші бұл абыройы биік әрі қауіпті мамандықтың бірі. Сондықтан отан алдындағы борышты өтеу, халыққа бейбіт өмір сыйлауда ерлермен бірге әйел азаматшалар да үлес қосып тер төгіп келеді. Солардың бірі Гүлмира Сансызбайқызы. Ол 35-те 748 әскери бөлімде материалмен қамтамасыз ету маманы болып қызмет етеді. Гүлмираның әулеті әскери қызметшілер ұрпақтан ұрпаққа жалғасқан салада еңбек ету мәртебе дейді кейіпкер. 13 жылдан бері мен қызмет етем. Еркектердің мейрамы болса да, бұл біз де сол қатарда қызмет етеміз. Әріптестерім, командирлеріме алғыс айтып бақшы едім. Әрқашанда дендері сау болып, қызметтерінде мықты болып, әрқашанда біздің отанымызды қорғауға дайын болсын. Бүгін өте қуанышты күн, отан қорғаушылар күні. Біздің еңбегіміз еленіп, Шымкент қаласы әкімі тарапынан марапаттауға ие болып жатырмыз. Ең бастысы барлық халқымызға айтатынымыз, еліміз тыныш болсын, еліміз дами берсін, Құдай қаласа. Оралда төтенше жағдайлар департаментінің үздік қызметкерлері марапатталды. Тек осы жылдың басынан бері құтқарушылар 2000-дай аймақ тұрғынының өмірін сақтап қалған. Қауіп қайдан демеңіз, от пен су секілді тілсіз жау тырнағына ілігетін, немесе жол көлік апатына ұшырайтындар саны азаяр емес. Осындай оқыс жағдайларда олардың жанына құтқарушылар, өрт сөндірушілер мен психолог мамандар алғаш болып жететіні рас. Осынау қатерлі мамандық иелерін ішкі істер министрлігі мен облыс және қала басшылығы арнайы марапаттады. Олардың арасында медициналық және психологиялық қызметінің басшысы Нурмухан Жумағалиев те бар. Ол осы салада еңбек еткен жылдарында жүздеген адамды ажалдан арашылауға атсалысты. Мәселен, биыл өз әріптестерімен бірге қыста орманда адасқан жас жігітті құтқарып қалды. Қиын болғанмен өзім жасап жатқан жұмысым мен никада өзім өкінбеймін. Өзіме өте қатты ұнайды. Сол ұнағаннан уже осы салада уже 17 жылдар болды жұмыс жасап жатқаныма. Адамдардың рахметі бізге айтып жатқан, жаңа қай-қай жұмыс істегенде де, жаңа жол апатынан шығарып жатсақ та, құлап қалған үлкен кісілерді үйіне көтеріп орнына салып жатсақ та, сол кісілердің рахметі бізге. Тараз қаласында үздік әскери қызметшілерді марапаттау рәсімі өтті. Салтанатты жиында 40 отан қорғаушы облыс және қала әкімінің құрмет грамотасына ие болды. Арасында оңтүстік өңірлік қолбасшылығы да бар. Ол құрлықтағы әскерлерді ғана емес, сондай-ақ еліміздің қарулы күштерінің құрамындағы ең ірі жедел тактикалық бірлестік болып табылады. Айта кету керек, әскери қызметшілердің 10%-ін нәзік жандылар құрайды. Солардың бірі майор Дина Мухаринова. Ол үшін 7 мамыр ерекше мәртебелі күн. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. 17:00-де қайта жүздескенше.